Сәлем достар, қазір таңғы сағат 8. Мен балам садикке қойып кетпекшімін. Сосын жұмыстарыма барам. Bonjour madame. Bonjour. Ке Даниэл, бай-бай. Бай-бай деп тұрған. Енді кішкене естеп қалды ғой, жібергісі келмей қалды ғой, жаным менің. Үйренеді солай. Осы жол-жолда адамдар тамақ сатады. Мен уже жүгіруге келдім. Жүгіретін спортыма. Таңғы асты жолда береді ғой негізінде. Еще маған біреу жазыпты ғой. Толып кетіпсің деп ше. Қатырақ ше. Мені көрмей жүрген адам ау деймін. Мен 23 кило тастаған адаммын да. Толып кетіпсің деп қалай ғана айта алады. Мен осы 1,5 жылдың ішінде 23 кило тастадым. Уже 6 емес 8 ай болды. Бір өзім салмағымды ұстап келе жатырмын. Сондықтан ондай нәрселер айту қажет емес. Плюс мені танымайтын болғаннан кейін это меня триггерит, понимаете? Міне адамдар жүгіріп қайтып келе жатыр. Таңғы магия деп айтады ғой. Өте керемет. Маған еще жазғандар бір жалғыз жүгіруге қорқпайсың ба деп. Иә, қорқатын едім, бұл жақ қорқынышты. Әлбетте, бірақ қорқа беретін уақыт жоқ. Өмірді қорқпай өмір сүру керек. Өмірді қорқа берсең сүре алмайсың. Сол үшін только вперед, қорқпау керек. Гүлдер. Мына жерде жүгері пісіріп тұр. Отқа пісіреді, сыртын ашып. Кейде ашпай. Сосын ашып жейсің. Жолда тамақ сататындар көп қой. Мен бұрында жолдан ары қарай осы таудың жанында тұрғам. Қазір көшіп кеттік. Уже 7 айды болып қалды. Көшіп кеткенімізге. Бұл негізі жақсы район. Көп байлар тұрады, сондықтан безопасный более-менее. Қазір біз тұратын жер өте біраз қорқынышты. Точнее опасный, сондай район. Мен негізі уже таудан түстім, бірақ мына жер кішкене шумный ма бірдеме, дауыс естілмейді. Көрсетейін десем. Мына жақтан андай кішкене парк бар, аттракциондар, бірақ өте кішкентайлар үшін біз наған үлкен болып отырғанбыз. Негізі үлкендер де отырады. Кішкене қимылдайды, сосын қорқынышты. Міне мына бет Чинга деген район, ары қарай Бонколо деген. Шөлердің бәрі жақсы жол негізі мына жерде. Парковка бар, платный. Ары қарай райондар. Оны осындай заборлармен жоқ қойған ғой. Адамдардың культуры жоқ. Мына машина тоқтап, такси барып, туалетке барып тұр. Достар, осындай жағдайды көп көруге болады. О май гад. Это так ужасно. Но күніге көресің. Түсіріп алған үшін ай бітпейтін шығар. Бұрын мына районда да тұрғам. Бір жыл. Қойлар тұр ғой. Сосын жүріп, мына жаққа қарай келетінбіз кешке. Қазір көрсетем, бір магазин бар, соған қарай жүретінбіз. Кісі мына қараңдар. Қой сатып алған, мына кісі. Мен соны такси тоқтатып тұр, таксимен алып кетеді. Или мотомен. Қойды салып алады. Ертең құрбан достар. Құрбанға дайындық болып жатыр. Қой, сиыр сату. Бір апта, 2 апта, кейде даже 3 ай бұрын, 3 ай деп қоймайды, 3 апта бұрын басталып кетеді. Қызу ату. Жол-жолда сатады, базар жоқ, себебі базар жоқ. Міне осы жолмен жүріп,
мына жерде маркет бар, соған келетінбіз. Но церковь, кстати. Reveal the Nations бірдеңе деген церковь. Міне мына маркет, супермарши деп жазып қойған. Кіріп көрейікші. 2 жыл ма бұл қалды ғой, кірмегенме? Или 3 жыл болды даже. Sopa.com деген ескі еді ғой. Басқа маркеттер жауады. Осыған кіретін еді ғой. Мына жақтар уже жабылып қалыпты ғой. Маркет уже жабылып отыр ғой, кажется. Ештеңе жоқ ішінде. Бұрында мына жерде пирогтар тұратын. Маркет. Осы маркетке келетінбіз, потому что ашылған үлкен маркеттер жоқ еді. Су алатынбыз, алма. Bonjour. Il n'y a pas de petit lieu. Je retiens. Ештеңе жоқ ішінде. Мына жерде банан сатып тұр. Достар, мына маркетте ештеңе қалмапты ғой. Жабылатын шығар жақында. Көп еді ішінде, бір заттар көп еді. Суретке Седераң Непа Венх. Жазып қоймайды. Территория жайлы. Жолдардың халдері мынандай, достар, сәл аянышты. Адам жүретін тротуар почти жоқ. Как осындай главный улицаларда ғана бар. Айтпесең. Маңдай. Мына жерде қалай жүресің мысалға? Адамдардың жаяу жүретін жерін қарастырмаған ғой. Фу, сасық. Ай, господи. Осылай келе жатасың да, мына жерде үлкен шұңқыр шығады. Түсіп кетсең, қайтып шыға алмай қаласың. Bu ne ya? Allah Allah. Мына жерде бір американский маркет бар дейді. Ішін көру керек қой. Welcome to Wisco. Бар екен. Шығып көреміз. Ашқапсы. Бағаларын көрейікші. Американский маркет дейді ғой. Мен мынандай жерде орналасқан. Тренажерке маған осындай бір трейдмил керек еді. Қашта деген интересно. Бірақ сыртқа шықпай кетемін ондай болса. Балаларының машиналары, столдары. Шоппинг центр. Не деген қуыста орналасқан. Bonjour. Combien ici, King Smith? 600 000. Combien ici? Сөлмеге қалғаныз. Мынандай екен әші. Американский заттар сатады ғой. Өткенде бір кішірегіне барған едім, кажется. Бұдан үлкен екен. Мынау үлкен екен. Кресло, автокресло. Мынау новый заттар ма? Или ескі ма? Алани дейді. Energy pack. Energy drinktер. Американский. American size. What's up, Gigi? Что это вообще? Әртүрлі заттар сатады екен. Маған негізі осындай мастер-стейк пісіретін керек еді. Ауыр екен. Осында пісіріп үйімнің алдында. Мынандай не дады? Дамбл сеті бар екен де. Маған керек дегіз дегесің ба? Мечки. Көбісі типа американский зат дейді, бірақ қытайский заттар да бар мына жақта. Напалм. Поло, американский. Точно айтамын.
пхо деген. Вьетнамез пхо. Пхо сорпасын ішесіңдер ма? Тамақтарда бар еще. Бар нәрсе сатады екен. Сериал жақсы көретін протеин барлар. Сен непонятный нәрселер ғой. Труфл дейді. Осы күшті деген негізінде. Білмеймін бірақ. Маркеттен шықтым, но маркеттің орналасқан жері қызық екен. Pardon, monsieur? I feel like everything is ultra processed. I don't like that. Короче, мына ненің жолдың ортасында осындай жер бар да. Меня они всегда прикалывали. Зачем? Дева Мария. И қорқынышты ше, кешке. Кешке қарасаң не қорқынышты. Мынаны тряпкадан бетоннан істеген ғой. Ішіне су жиналып қалды. Ана не мынау мысалға вообще непонятно. Неге? Еще у меня ит отыр ғой, құдай. Жері қараңдар. Апостолдар ма десеңді. Не бұл вообще? Мынау итті қараңдар. Бір нәрсенің жаны. А еще черный қылып қалды бәрі. Міне. Жерде канал бар. Соған киімдерін жуған. Еліп қойған осылай. Таза киім болды ма өзі қайтан кіріп оққан ма түсінбедім енді. Мына жерде канал бар да просто. Мына жерленің бәрінде адамдар кір жуған, сосын жайып қойған. Мен кәдімгі қаланың ортасы. Мен осылай. Кірлерін жайып қояды. Потому что үйлерінде су болмайды. Содан каналға келеді ғой. Ана жақта уже қой сатып жатыр. Ертең құрбан. Соған бүгін сауда. Негізі ол жер мал базар емес. Просто жатқан жер ғой. Соған келіп, адамдар қой базарға жіберген. Себебі қой базар, жалпы мал базар деген нәрсе жоқ. Міне, мына жерде канал бар. Зен кеткен су ағады. Ол жерінде таза су ақпайды. Кір, лас су ағады. Соған жуып қойды. Ше, мына жерде адамдар тұрады просто. Мына шығып жатыр үйінен. А дальше қой сатып тұр. Мына жақта торговый центр бар. Мына ақ забормен қоршалған ол торговый центр. Ең үлкен торговый центр. Бірақ этаж бірақ. Жақында құдай қаласа мына жерге торговый центр салынады деп пландап жатырық. Жергілікті таксилерге отырдым. Енді үйге барам. Сосын айтып берем. Десең, завтрак ішпеген ғой, сағат 10 болып жатыр ғой. Қасымда адамдар бар. Себебі такси солай маршрутка сияқты жолдан ұстайды. Попутник сияқты ғой, в общем. Мышцы жинау үшін протеин жеу керек. Бірақ клетчатканы да ұмытпау керек. Сол үшін бізде қазір клетчатка и протеин болатын завтрак жасаймыз. Менің завтрагым міне осындай 2 жұмыртқа, салат и 2 алма. Үйден келген. Қазақстаннан келген. Семерянка, вау!